Ассалаумағалейкум. Біраз уақыт болды, Қазақ батырлар арнасының бірқатар көрермендері әуесқой бокстағы жаңалықтардан хабардар етіңіз деген өтініш тастап жүр. Әрине айтарлықтай жаңалық болып жатса неге хабарламасқа? Міне бүгін сондай бір жаңалықтың реті келіп ақтыр. Соның бірі Бек Нұрмағамбетке қатысты. Әуесқой бокстар жастар арасындағы әлем біріншілігінің күміс жүлдегері, ересектер арасында Азия чемпионатының жеңімпазы Бек Нұрмағамбет 2020 жылы ұлттық құрамадан кетіп, кәсіпқой боксқа ауысқан еді. Ол Сулеймен Промоушнс промоутерлік компаниясымен келісімшартқа отырып, бір жылдың ішінде WBA International чемпиондық белбеуін ұтып алды. Қазір кәсіпқойда жүрген Бек Нұрмағамбет алдағы әлем чемпионатына қатысу үшін Қазақстан ұлттық құрамасынан шақырту түскенін айтып отыр. Қазақстан құрама командасына мені бокс федерациясының бапкерлік мәселелері жөніндегі вице-президенті Бахтияр Артаев арнайы қоңырау соғып шақырды. Әлем чемпионатына қатысасың ба? Ұлттық құрамаға кел деді. Бірақ Сулеймен Промоушнс компаниясында болғаннан кейін әрі келісімшартпен бекітілгеннен соң бірден жауап бермедім. Десе де Бахтияр ағамыз басшылықпен сөйлесіп, рұқсат алыпты. Екі жақта бір-бірімен келісіп мені құрамаға жіберетін болды. Алла қаласа 86 келі салмаққа шығып, чемпион атансам дейді Нұрмағамбет. Бұл не болған сонда? Әлем чемпионымыз Бекзат Нұрдаулетов әрине олимпиададағы сәтсіздіктен соң біршама уақыт демалатындығы анық. Сонда жақын резерв қайда? Құрамадағы 2-3 номерлі боксшыларымыз неге жоқ? Осылай бір кездері құрамаға қажет болмай қалған жігіттерді енді қайта шақыртып мазалай бермекпіз бе? Мен түк түсіне алар емеспін. Онсыз да қазір құрама маңында дау көп, ерлеріміз анау, бет әлпетін олимпиадада көрдік. Қыздарымыз болса ана жақта, бір-бірін балгерлерге оқытып жолын байламақшы болып жүр екен. Шынын айтсам, бұл бұлықтарды айтқым да келмейді. Қатысуға да құлқым жоқ. Енді міне құрама бағытын өзгертіп кеткен, мүлде басқа жоспарлармен жүрген боксшыларда қайта қолқа салуда. Осыдан біраз уақыт бұрын олар Садриддин Ахмедовті де құрамаға қайтармақшы болған. Оның соңы немен аяқталғандығы да белгісіз. Әрине, мұндай жағдайда бәрі дұрыс аяқталса екен дейміз. Бокс ұлт мақтанышы болып келген. Қазіргі жай-күйін қарау аянышты. Десе де бәрі өз қалпына келеді деген үмітке жоқ емес. Айтпақшы, Бек Нұрмағамбет әлем чемпионатына ұлттық құраманың бапкерлерімен емес, өзінің кәсіпқойдағы тәлімгері Қанат Орақбаевтың қол астында дайындалатындығына жеткізді. Бұл да бір түсінбейтін тұс. Жә, қоя салайық. Есесіне әскерлер құрамамыздағы боксшыларымыз ерледі. Олар жақында Ресейде аяқталған әлем чемпионатынан тамаша жетістіктермен оралды. Біржан Жақыпов жаттықтыратын құрама ол жақта 3 алтын және күміс мен қоласы бар қоржындарын толтырып қайтты. Командалық 2-ші орын алды. Десе де мұнда да айтар тұстар жеткілікті. Әлем чемпион деген атаққа 49 келіде Теміртас Жүсіпов қол жеткізді. Сондай-ақ 75 келіде Тимур Нұрсейітов пен 91 келідегі Абзал Құттыбековтер де чемпиондар. Ал 52 келіде финалда бақ сынасып жеңіске жеткен Дамир Әбдіқадыр алып қойған алтыннан айырылды. Ресейлік Дмитрий Двалиді ол ұтқан еді. Бірақ арада уақыт өткенде ресейліктер төрешілерге шағым түсіріпті. Оны қараған соң жеңісті қазақтан тартып алып қойды. Мұны көзді бақырайтып қойып білген істеу дейді. Бұл бір. Екінші 56 келіде тағы бір ресейлік Овик Оганесянды тұқыртатқан Нұрстем Шауменовтің де жеңісін ұрлады. Оң бағандар десе ренжейді. Бірақ орыстар осылай ғана бізден жалпы командалық есептегі бірінші орынды тартып алды. Ал құрама бапкерлері мен делегация басшылары қолдарын қусырып қалудан басқа амал тапқан жоқ. Әр нәрсеге сабыр деп қоя саламыз. Бұлай бола берсе, біз тіптен әлемдік бокс картасынан да жойылып кетуіміз мүмкін ғой. Жүйелі жұмыс керек, әйтпесе жетім баланың күйімен жүргеніміз жүрген. Аман болайық. Бейне материал ұнады ма, онда лайк басамыз, пікір қалдырамыз. Бұл біз үшін маңызды. Арнаға жазылып қоңыраушаны басып қойсаңыздар, соңғы жаңалықтарды бірден біліп отырасыздар. Уақыт тауып тамашалағандарыңыз үшін рахмет. Қазақ батырларының жеңіс жорықтары молынан болсын.